Саламатсыз ба, құрметті студенттер. Әлемдік өркениеттер пәні бойынша дәріс тақырыбы кіріспе, тарихи сананың қалыптасуы, даму, қызметі. Дәрістің мақсаты білімділік. Курстың пәні, міндеттері және маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білімділікті қалыптастыру. Өркениет ұғымына мағлұмат беру. Дамытушылық. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету білім алуға құштарлығын дамыту. Дүниежүзілік өркениеттер тарихын зерттеудің ғылыми негізін қалыптастыру. Дүниежүзілік өркениеттер тарихының тарихи ғылымның біртұтас жүйесіндегі орнын анықтау. Тәрбиелік. Дүниежүзілік өркениеттер тарихи туралы деректер мен тарихнамасына сипаттама туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Курстың пәні, міндеттері мен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне назар аударыңыз. Әлемдік өркениеттер курстың негізгі мақсаты студенттерді әлемдегі ең ірі өркениеттердің ежелгі дәуірден 20-шы ғасырдың аяғына дейінгі тарихи туралы ұғым беру. Дүниежүзілік өркениеттілік процестің заңдылықтары және бағыттарымен таныстыру. Осы пән барысында студенттер әлемдік өркениет, оның даму сатылары, локальдік өркениеттер, олардың түрлері және ерекшеліктері, қазіргі кезеңдегі даму тенденциялары сияқты көптеген маңызды мәселелер бойынша ғылыми мәліметтермен танысуға мүмкіндік алады. Әлемдік өркениет пәнінің курсты негізінің философиялық, теориялық негізде оқыта отырып, студенттерді дүниежүзілік өркениет тарихымен таныстырады. Материалдық және рухани мәдениеттің жетістіктерін оқыту, қазіргі қоғамдағы адамның қоршаған ортадағы орнын студенттерге теориялық және тарихи білімдер арқылы түсіне білуге және қоғамда өз орнын таба білуге үйрету, дүниетанымдық көзқарастарын қалыптасуына жағдай туғызу мақсатында оқыту көзделеді. Өркениет терминінің еркіндік, әділдік, құқықтық тәртіп орнаған азаматтық қоғамды, яғни қоғамның белгілі бір сапалы көрсеткіштерін, оның дамуының дәрежесін белгілеу үшін француз ағартушылары енгізді. Өркениет ұғымы алғашқы қауымдық қоғамның орнына келген тарихи кезеңге қатысты қолдану белгілі. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Осы слайдта ежелгі өркениет суреті көрсетілген. Ғалымдар әдетті бүкіл әлемдік өркениеттік дамуды үш негізде саттыға бөліп қарайды. Бұл деген индустрияға дейінгі өркениет, индустриялық немесе машиналық өркениет және постиндустриялық өркениет. Әлемдік өркениеттің хронологиялық шеңбері. Біріншісі неолитикалық өркениет. Келесі ерте құл үйленушілік өркениет. Үшіншісі антикалық өркениет. Ерте феодалдық өркениет. Кеш феодалдық өркениет. Келесі индустриалдық өркениет. И қазіргі замандағы постиндустриалды өркениет. Өркениет ұғымы. Кеңес дәуірде мән берілмейтін немесе қатты сынға алынатын әлемдік тарих ғылымдағы жаңа бағыттардың соңғы жылдары үлкен нәтижелерге жеткені белгілі. 20-шы ғасырдың тарихнамасындағы жетістіктер айтарлықтай. Ғалым Макс Вебердің идеалдық типтер және Шпенглердің мәдени тарихи концепциялары. Ғалым Арнольд Тойнби локальдік өркениеттер және Ясперстің өстік уақыт теориялар. Және Аналдар мектебінің ментальдік методологиясы тарихи процесті талдауда жаңа әдістерді ұсынады.
өркениет ұғымы. Өркениет әлеуметтік мәдени құрылым ретінде оны мәдениетпен байланысты философиялық тұрғыдан талданады. Қазіргі замандағы адамзат тіршілігінің өркениеттік негіздері мынадай мәселелермен үздіксіз байланыста. Олар адам және техника, адам және ғылыми практикалық қызмет нәтижелері, адам және қоғам, дәстүрлі құндылықтар және олардың өзгеруі. Өркениет ұғым латын сөзден пайда болды. Азаматтық, қоғамның материалдық және рухани жетістіктердің жиынтығы. Ғасырлар бойы қалыптасқан өркениет пен мәдениет ұғымының мағыналарына төмендегі топтастыруға болады. Ғалымдар Гердер, Тайлер мәдениет пен өркениет бір, олар синоним деп есептеген. Ғалымдар француз ағартушылар Жан-Жак Руссо, Фурье, Шпенглер өркениет мәдениеттің ақыры, оның кәрілік шағы, руханилықтың антиподы деп есептеген. Ғалымдар Вольтер, Белл өркениет мәдениеттің прогрессі, болашаққа бой сермеуі қоғамның парасаттылық деңгейі деп есептеген. Өркениет тағылық пен варварлықтан кейінгі тарихи мәдени саты деп ғалым Морган талқылаған. Өркениет этностар мен мемлекеттерге тән мәдениетінің оқшау түрі, ғалымдар Арнольд Тойнби, Данилевский деп ойлаған. Өркениет мәдениеттің техникалық даму деңгейі оның материалдық жағы деп осындайды ұғым бар. Өркениет туралы түсінік. Өркениет және жоғарыда айтылып кеткен латын сөзден пайда болған азаматтық, қоғамның материалдық және рухани жетістіктердің жиынтығы. Өркениет туралы түсінік алғаш рет антикалық дәуірде мемлекеттік, азаматтық, қалалық деген мағынада қолданылған. Варварлық, жабайылық, дөрекі түсініктеріне қарсы мағынада болған. Антикалық тарихшылар үшін өркениетті дүние жер орта теңізімен шектелді, ал оның сыртындағы халықтар олар варварлар деп аталады. Осы слайдта өркениеттің шекаралары көрсетілген. Антикалық кезде болған шекаралар и өркениеттер. Ал өркениет теориясын қалыптаса бастағанына бір неше ғасырлар болды. Бұл процесс қазірге дейін жалғасуда. 18-ші ғасырдың француз ағартушылары қолдана бастаған өркениет термині дәл сол кезден өзінде тарих ғылымына оның маңызды түсінігі ретінде енді. Ғалым Фергюсон тек жандылар ғана өсіп өніп қолға ғана қоймай, адамзат баласы да дүреклектен өркениетке қарай өсуде деп өркениеттің маңызын белгіледі. Осы слайдта француз философ Адам Фергюсон, оның ұғымдары өркениеттің көрсетілген. 18-ші ғасырдың аяғында француз ағартушы Жан-Жак Руссо адам затының дамуы мен өркениетке қол жеткізу қоғамды жақсылыққа апармайды туралы өз пікірін білдірді. Өркениет адамдар арасындағы қарапайым қатынасқа зиянын тигізіп, теңсіздікті ұлғайтады деп есептеген. Жан-Жак Руссо ғалым көзқарасы бойынша өркениет бұл жамандық адамзаттың қартайған шағы деп саналды. Руссоның теориясы тек философия ғана емес, сонымен қатар әдебиетке де ықпалын тигізіп, өркениетке адамға қарама қарсы мейірімді жабайы адам туралы түсінік қалыптастырды. Құрметті студенттер, осы слайдта Жан-Жак Руссо, француз ағартушы ғалым, оның еңбегі об общественном договоре көрсетілген. Назар аударыңыз. Бүкіл 19-ші ғасыр бойы
батыс европалық тарихшылар өркениет тарихы бойынша іргілі тарихи еңбектер жазып шығарды. Олардың арасында Франсуа Гизонның Европадағы өркениет тарихын және Франциядағы өркениет тарихын, Джордж Боклдың Англиядағы өркениет тарихын атап өтсе болады. Француз тарихшысы Жорж Кондорсе өзінің адамзат санасы дамуының тарихи сүретінің эскиздері кітабына осы методологияны құрғауға тұрысты. Бұл слайдта жаңа француз ғалым Кондорсе көрсетілген оның еңбегі. Солай етіп, өркениет теориясымен ағарту дәуренінен бастап, қазірге дейін ірі тарихшылар, философтар, әлеуметтанушылар айналасып келуде. Жаңа теориялар ескеріліп, бүгінде ығыстырып шығармастан, көбірек бірін-бірі толықтырып немесе қатар өмір сүріп келуде. Олардың арасында екі теориялар. Бұл деген өркениеттің сатылық даму теориясы және локальды өркениеттер теориясы. Сатылық теория өркениетті белгілі бір кезеңдерге бөлінетін адамзаттың прогрессивті дамуының біртұтас процесі деп зерттейді. Бұл процесс өте көне заманда, алғашқы қоғам ыдырай бастаған уақытта, адамзаттың бір бөлімі өркениеттік жағдайға өткенде басталды. Ол бүгін де жалғасуда. Осы уақыт ішінде адамзаттың өмірінде үлкен өзгерістер болып өтті. Олар әлеуметтік экономикалық қатынастар да, рухани және материалдық мәдениетті де қамтыды. Ғалымдар әдетте бүкіл әлемдік өркениетті дамуда үш негізге сатыға бөліп қарайды. Жоғарыда айтылған индустрияға дейінгі, индустриялық немесе машиналық өркениет және постиндустриялық өркениет. Құрметті студенттер, осы слайдта өркениет және мәдениет. Осы екі ұғымдың байланысы бар ма? Қандай байланыс? Әр түрлі интерактивті әдістерді пайдаланып, немесе эссе жазасыз ба, баяндама дайындайсыз ба, презентация ма, және тағы басқаларды қолдануға болады. Өркениет және мәдениет. Осы тақырыпты ашуға тырысып семинарға дайындалыңдар. Локальды өркениеттің теориясы белгілі бір аймақта орналасқан, әлеуметтік экономикалық және мәдени дамудың өзіндік ерекшеліктеріне ие тарихи қалыптасқан үлкен бірлестіктерді зерттейді. Локальды өркениеттер бұл тарихтың жалпы ағымын құрайтын бірлестіктер. Әдетті, локальды өркениеттер мемлекеттің шекарасымен сәйкес келеді. Бірақ барлық уақытта олай емес. Мысалы, батыс Европаны ғылымды бір өркениет деп қарау қалыптасқан. Себебі, әрбір мемлекеттің өзіндік ерекшелігінің болуына қарамастан, оларды басқа өркениеттерден айырып тұратын көп санды жалпы белгілері бар. Локальды өркениеттер күрделі жүйелер болып, оның ішінде әр түрлі компоненттер өзара бір-біріне әсер етеді. Бұлар географиялық орта, экономика түрі, әлеуметтік құрылым, заңгерлік, шіркеу, дін, философия, әдебиет, өнер, адамдардың тұрмысы, олардың әдет-ғұрып қағидалары және тағы басқалар. Әрбір компонент өзінде сол локальды өркениеттің ерекшелігін алып жүреді, және ол ерекшелік айтарлықтай бекем болады. Әрине, уақыт өтуімен өркениеттер өзгереді, сыртқы әсерге ұшырайды, бірақ оның негізі сақталып қалып, бір өркениет басқа өркениеттен бәрбір айырмашылық етеді. Өркениеттің мазмұны және оны түсінуге әр түрлі көзқарастары. Бұл ғалымдар Фридрих Энгельс,
барлық қоғамдық еңбек бөлінісін дамуы, ауыл мен қала арасындағы қарама-қайшылықтар күшею, қоғамдық өндірістің таварлық сипаты, мүлікті, мұрагерлік құқығы, түрлі биліктер, темір ақшаның енгізілуі, жабдықтылықтың шығуы, жерге жеке меншіктің пайда болу, және тағы басқалар. Американдық теоретик Мамфорд техника мен өркениет кітабында өркениеттің қозғаушы күші соғыс. Ол техникада өзгерістерді жояды, немесе оның ауысуы қажеттігін дәлелдейді деп есептейді. Бостон университетінің профессор-биолог Кнаутсон өмірде тек басқа өмірді өлтіру арқылы ғана дамытуға болады деп талдайды. Американ тарихшысы Хоскин космополиттік және нәсілдік теориялар бар екені туралы жариялайды. Орыс ғалым Федор Достоевский Европа өркениеті болды, бірақ та ол қоғамдағы идеалдар өмірін бостандыққа, теңдікке, бауырлыққа айналдыра алмады деп есептейді. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударып, өркениет деген ұғымды қалай түсінесіз? Осы сұраққа дайындалып, семинар сабақта және лекцияда жауап беруге тұрысу керек. Бүгінгі дәл сабақтың бекіту сұрақтары. Біріншісі, курстың пәніне, міндеттеріне және маңызына сипаттама жасаңыз. Екіншісі, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне анализ беріңіз. Үшіншісі, дүниежүзілік өркениеттер тарихын зерттеудің ғылыми негізі қандай? Төртіншісі, өркениетке тарихи тұрғыдан қараудың әдістерімен жолдарына шолу жасаңыз. Бесінші сұрақ, дүниежүзілік өркениеттер тарихы туралы деректермен тарихнамасына сипаттама жасаңыз. Құрметті студенттер, ұсынатын әдебиеттер тізімі. Назар аударып, қараңыз. Интернет ресурстарға назар аударып, қараңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс аяқталуда. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.